Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгін топта түгел болса, дәптерлерімізді ашып, күннің жартысын жазайық. Бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын мен сіздерді топқа бөліп алғым келіп тұр. 3 топқа бөлемін. Топқа бөлу үшін мынадай мен сіздерге ұшақ билеттерін таратамын. Мына ұшақ билеттерінде 1-ші, 2-ші, 3-ші класс деп бөлінген. Осы бойынша маған қасыма келіп, осы ұшақ билеттерін таңдап, сосын сол бойынша ретімен отыра қойыңыздар. Топқа бөлініп болсақ, топ басшыларына мен бағалау парақтарын таратамын. Осы бағалау парақтары арқылы сіздер топтарыңыздың мүшелерін бағалап отырасыздар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы көмірсутектердің табиғи көздері. Көмірсутектердің табиғи көздері. Оның ішінде сабағымыздың тақырыбы көмірсутектердің табиғи көздері. Оның ішінде бүгінгі сабақта мұнайға тоқтала кетеміз. Қазба байлықтарымыз, яғни қазба отындарымыз көмірсутектерден түзіледі. Ол жердің терең қойнауындағы, яғни өте ерте замандағы атмосфераның қысымының, атмосфераның әсерінен, түрлі табиғи жағдайлардың әсерінен, сол сияқты өсімдіктер мен жануарлардың қалдықтарының шөгуінен түзіледі екен. Көмір, табиғи газ, мұнай сияқты көмірсутектеріміз, бұлардың барлығы бізге не үшін қажет? Электр энергиясын алу үшін, көліктерді энергиямен қамтамасыз ету үшін, сосын үйді жылыту үшін, тағы да басқа тұрмыста неше түрлі, яғни заттарды, өзімізге қолданысқа ие болатын заттарды алу үшін қолданамыз екен. Енді жаңа айтып кеттім сіздерге, жаңа көмірсутектердің жалпы өсімдіктер мен жануарлардың шіруінен түзіледі. Соны сіздерге нақты түсіндіріп кетсем. Жалпы өсімдіктер күн энергиясын фотосинтез процесі нәтижесінде химиялық энергияға айналдырады. Одан соң өсімдіктер мен жануарлар өз тіршілігін тоқтатқаннан кейін олар микроорганизмдерге ыдырап кетеді. Микроорганизмдерге ыдырағаннан кейін олар шөгінді жыныстардың астында қалады. Арада миллиондаған жылдар өткеннен кейін шөгінді жыныстардың астындағы жаңағы біздің өсімдіктер мен жануарлардың шіріген қалдықтары қысымның, жылудың әсерінен жаңа біз айтып отқан мұнайымызға, газымызға айналады екен. Оны біз кейіннен, міне өндірістің суреті, машинаның суреттері тұр, яғни біз оны өндіріп, арнайы заводтарды өңдеп, өз қажетімізге пайдаланады екенбіз. Енді мұнайдан жалпы мына жерге қарап отырсаңыздар, көп заттар алынады. Мұнайдан алынатын өнімдер, өздеріңіз көріп отырсаңыздар, мотор майлары, қопарғыш заттар, жанғыш заттар, қопарғыш, бояудың түрлері, пластик заттар, дәрі-дәрмектер, көп заттар мұнайдан алынады екен. Енді мұнайды жалпы салыстырмалы түрде алғанда, ол мұнайды жаңағы өндіру оңай және арзан болғандықтан, оны тасымалдау қолайлы болғандықтан, ол соңғы уақытта жаңағы көп қолданысқа ие мұнай. Бірақ ол дей тұрғанмен, оның шегі жоқ деген сөз емес, оның шегі бар. Ол жаңартылмайтын ресурс. Себебі жаңартылмайтын ресурс деп айтатын себебіміз, біз мұны өндіріп, қысқа мерзімде өндіріп, оны пайдаланамыз. Ал ондай қысқа мерзімде көмірсутектер түзілмейді. Енді біздерде бұл жерде көмірсутектердің жануының, яғни зиянын айта кету керек. Ол зияны қазіргі жаһандық жылынудың бірде-бір себебі болып табылады. Түсінікті ме онда? Енді мұнай барлық осы елімізде мұнайдың қоры 235 миллиард тоннаны құрайды екен, мамандардың айтуынша. Ол мұнайға, сіздер біліп шығасыздар, мұнайға ең бай елдеріміз қай елдер болар? Сауд Арабиясы, Иран, Ирак, Кувейт елдері мұнайға өте бай елдер. Біздің Қазақстанымызда мұнайға бай. Қазақстанда біздің әсіресе батыс өңірлері қай жерлерді білесіздер? Атырау, біздің Ақтөбедегі Ембі, Көкжиде, Кеңгір жерлері, Мақат, Доссор, Жетібай, міне осы жерлердің барлығы мұнай өндіретін жерлеріміз екен. Мұнайдың Қазақстанда мұнайдың жалпы жылына 50 миллион тонна мұнай өндіріледі екен. Енді мұнайдың жалпы құрамына келетін болсақ,
несін мұнайды өндірудің екі жолы бар. Мұнайды өндіру жер бетінен және су астынан өндіреді. Некеңіз мына суреттен қараңыздар. Жер бетінде судың астынан өндіру. Жер бетінен өндірген кезде біздерде міне бермен қарай алыңыздар. Жер бетінен өндірген кезде бұл шикі мұнайды жер бетінен өндіргенде шығатын ең алғашқы мұнай. Бұны бірден қолданысқа бұны бірден қолдана алмаймыз. Себебі оны арнайы зауыттарда өндіріп, құрамда қоспадан, судан, басқа да қоспадан тазартып, оны таза кәдімгі тауарлық мұнайға айналдырғаннан кейін барып қолданамыз. Ал мынау біздің тауарлық мұнайымыз. Тауарлық мұнай. Бұл өзіміздің Ақтөбенің Кеңгақ деген жеріндегі Көкжиде мұнайды өндіру жерінің зауытта арнайы алынған мұнай екен. Міне. Бұл тауарлық мұнай. Ал мынау шикі мұнай. Не көріп тұрсыздар ма? Мынау міне арасында қоспадан тазартылмаған көріп тұрсыздар. Ал мынау тауарлық мұнай. Енді мұнайдың құрамына келек болды. Мұнайдың құрамы жалпы олар әртүрлі кен орындарында алынатын болғандықтан құрамы түр-түрінше болады. Бірақ олардың құрамында парафиндер, ароматты көмірсутектер, циклді көмірсутектер болады міндетті түрде. Сонымен қатар азотты, оттекті, сутекті қосылыста кездеседі. Бірақ оның ең басты бөлігі не болады? Көмір сутектер болады. Енді құрамын айтып болсақ, енді жалпы біздер өндіру жолды, жаңа өндіру жолын айттық, енді өңдеу. Мұнайды өңдеу. Екі түрі бар мұнайды өңдеудің. Физикалық жолы және химиялық жолы. Бірінші физикалық жолға тоқтайық. Физикалық жолға қасиетіне тоқталсақ, мұнай қара түстен ашық сары түске дейін болатын, жасыл түс болатын, яғни тұтқыр иісті, тұтқыр майлы, өзіне тән иісі бар сұйықтық. Бұл суда ерімейді, судың бетінде тек жұқа қарақша түзеді. Неге? Көріп тұрсыздар ма? Мынау майдың қоңыр қара түсі. Өзіне тән иісі бар. Өзіне тән иісі бар, майлы сұйықтық мұнайымыз. Келесі енді мұнайды өндіруді айттық, екі түрі бар. Енді мұнайды өндеу. Мұнайды өндеудің екі түрі бар. Физикалық және химиялық қасиеті бар оның. Бірінші физикалық жолмен өндеу. Ол мұнайды, яғни ректификациялау. Мұнайды ректификациялау дегеніміз бұл мұнайды қатты қыздырып айдау. Қатты қыздырып мұнайды, яғни өзімізге керек бензинді алу. Ол үшін бұл жерде қатты қыздырып айдаған кезде молекулалық массаларымен қайнау температуралар әртүрлі фракциялар түзіледі. Фракциялар дегенде мына жерде қазір айта кетейін. Мысалы, фракцияның атауы лигнойн, керосин, мына жерде бензин, мазут, осы сияқты фракциялар түзіледі екен. Енді жаңағы физикалық жолмен өңделуіне тоқталдық қой. Бұл жерде бізге жаңа қолданылатын құрылғылар құбырлы пеш, ректификациялық мұнара және тоңазытқыш екен. Осы үш құрылғы арқылы. Мына жерде көріп отырсыздар, ректификациялық мұнара биіктігі 40 метр, сырты болатпен қапталған. Енді мына құбырлы пештің ішінде элек құбырлар орналасады. Мұнай осы ректификациялық мұнара